Маңғыстау облысы Баянды ауылына салынған тас жолдың сапасын әлеуметтік желі қолданушылары үлкен сынға алды. Ауыл тұрғыны асфальтты кілемдей көтере салуға болатын айтып, бейне жазбаға түсіріп алған желде әжуаға айналған жолды жергілікті басқарушы орган қазір ұлттық зерттеу орталық мамандары мен бір топ комиссия мүшелері тексеріп жатқанын айтты. Баянды ауылының тас жолы 35-40 жылдан бері жөндеу көрмепті. 2 шақырымдық тас жолдың сметалық құны 63 миллион теңге. Сонша ақшаға салынып жатқан жолдың сапасы сын көтермейді деген ауыл тұрғындары асфальттың астына қиыршық тас төселмегеніне таң. Аядай ғана ауылдан шыққан бұл мәселені индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі тікелей бақылауға алыпты. Осы жолды әлі толықтай аяқтаған жоқпыз, пока 90% жұмысы бітіп тұр. Халықтың айқай шығарғанына бәрі байбалам салып, соны қазір зертханамен анықтап жатырмыз. Бізде негізі берілгені 12 мың квадрат асфальт болатын, соны қазір таңда 11 мың квадрат асфальтын салып тұрмыз, 1000 квадрат асфальт қалып тұр, қалатынымыз. Енді біз өз тарапымыздан алғанымыз жолдың негізгі ені 5 метр болатын, біз соны үлкен каток шетінде ұстайтын ештеме болмағасын, сондықтан екі шетіне өзіміздің расходымыз есебінен 30 сантиметр лишний жайдық. Оны өзіміз кесіп алып тұсап, тығыздығын талшынасын шығаратын боламыз осыдан да, осы жолға. Бірде бір жерден сапа ештеме шықпайтын болса, толықтай өзіміз мойнымызға алып, қайта жөндеуге салып береміз.